Елдегі ірі кәсіпорындардың бәрі енді қоршаған ортаны ластаудан қорғайтын үздік техникаларды енгізуі тиіс. Бүгін мәжілісте экологиялық кодекс жобасы бірінші оқылымда мақұлданды. Бірақ Нұрлан Нығматулин заң жобасын сынғалды. Елдің экологиялық жағдайы мәз емес, көптеген алып компаниялар қоршаған ортаға залалын тигізіп келеді. Енді оларға талап күшеймек. Бұрын айыппұл салынса, оның орнына үздік технологияларды пайдалану міндеттеліп отыр. Яғни, ластаушы төлейді қағидат енгізіледі. Есесіне экологиялық төлемдерден босатылады, ал технологияны пайдаланғысы келмейтін өндіріс орындарына төлем мөлшерлемесі еселеп көбейеді. Бірінші кезеңде мұнай-газ, тау-кен металлургиясы, химия және электроэнергетика салаларына қатысты 50 ірі кәсіпорынды ең озық қолжетімді технологияларға ауыстыру жоспарланған. Айта кетерлік жайт, осы 50 кәсіпорынға жалпы ластаудың 80% тиесілі. Жобаның шикі тұстарда жоқ емес, айталық мал шаруашылығымен айналысатындарға қатысты норма күмәнді. Бір тауығы барларда декларация толтыруы мүмкін. Заң жобасын осындай нормасын оқыған кезде ойлайсың. Бұл норманы жазған адам ауылды болды ма? Болмаған шығар. Шіркін, осы норманы жазған маманды 2 айға ауылға жіберсе қой. Сонда тауық пен сиырының айырмашылығын түсінетін болар. Қалай ойлайсыз, министр мырза? Дайынбыз. Қоршаған ортаға залалын тигізетін кәсіпорындарға жазада қатаңдатылып жатыр. Өйткені қазіргі қолданыстағы заң бойынша құқық бұзған кәсіпорынға талап 1 жыл ғана жарамды. Енді оның мерзімі 3 жылға дейін ұзартылды. Өйткені ережені елемей жыл ішінде бір емес, бірнеше рет заң бұзып жазадан құтылып кететіндер көбейген. Әкімшілік санкциялардың мөлшері 10 есеге дейін ұлғаяды. Осындай жаңашылдықтар қамтылған кодекс жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады, ал кейбір күмәнді тұстарын түзетуге жіберді.